رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Құрметті бауырлар, жамағат. Алла Тағала алып жатқан білімімізге берекесін беріп, амалға асыруымыз нәсіп етсін. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның мінез құлқына, сипаттарына, өмір сүруіне, барлық соған қатысты мәселелерге қатысты хадистер жинағы Аш-Шамаил Мухаммадия кітабы бойынша дәрістерімізді жалғастырамыз. Бүгінгі келіп тоқтаған тақырыбымыз Ма жаа фи хулуқи Расулиллахи саллаллаху алейхи уассалама. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның мінез құлқы, яғни ақлағы жайындағы хадистер. Осы жерде хулуқ деген сөзді түсіндіре кетейік. Біз енді көп қолданамыз. Көркем мінез дейміз, ақлақ дейміз. Сол қандай мағыналарды қамтиды? Бұл жалпы нені білдіреді? Қазақтың мінез құлық дегендегі құлық сөзде осы хулуқ араб тілінен алынған. Араб тілінен кірген сөздерді біз көбінесе қосарлатып айтамыз ғой. Есеп, қисап деп. Хисабы сол араб тілінен деген сияқты. Мулла Али Қари Ханафи мазхабының үлкен хадис ғалымы, осы кітапқа 3 томдық шарх жазған. Шарх дегеніміз түсіндірме. Сол жерде хулуқ деген сөзді әс-сәжия деп түсіндіреді. Яғни адамның туа біткен өзінің табиғаты, болмысы, жаратылысы. Және муруа деген сөзбен де түсіндіреді. Ол бір бекзаттық, тектілік. Сол сияқты уәд-дин дейді. Дін. Адамның діндарлығы деген мағынада ғой. Сол үшін де көбіне хадистерде көркем мінез деген сөз дін деген сөзбен балама болып кездеседі. Мысалы айтайық, үйленуге қатысты айтқан хадисте пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты, адамдар әйелді 4 нәрсесіне қарап алады. Малына қарайды, тегіне қарайды, әдемілігіне қарайды. Ал сен болсаң, несіне қарады? Дініне қарады деді ғой. Дін деген осы жердегі мінез құлқына қара деген мағынада. Әрі қарай Мулла Али Қари түсіндіріп айтады, адамның сыртқы бейнесі болады ғой. Мысалы, бойы ұзын, жүзі ақ, қыр мұрынды деген сияқты өзінің сипаттары болады. Және ол адамның сыртқы келбетінде де кемшілік болады, артықшылық болады. Дәл сол сияқты мінез құлық деген адамның ішкі келбеті дейді. Ішкі мағыналары, ол жерде де дәл сондай артықшылықтар болады, кемшіліктер болады дейді. Сол үшін де хадистердің көбісінде күнә, сауапқа байланысты айтылған уақытта бірінші кезекте оның адамның ішкі келбеті меңзеледі дейді. Адам түрінің қандай болған үшін, бойының мысалға белгілі бір ұзындықта болған үшін ол ешқандай жауап бермейді ғой. Өйткені ол оның ісі емес. Алла Тағала оны солай дүниеге әкелді, оны солай жаратты. Ал бірақ мінезінің жаман болған үшін ол жауап береді. Мысалы, айтайық, сараң болған үшін, сабырсыз болған үшін, тағы да басқа мінездері үшін ол жауап береді. Енді тағы да басқа ғалымдар бұл көркем мінезге түсіндірме берген. Соның ішінде Ибн Хаджар әл-Асқалани. Бұл ғұлама өзінің хадис іліміндегі биік орнымен белгілі. Ол Имам Аль-Бухаридің сахих хадистер жинағына үлкен түсіндірме жазған. Сол айтады, хуснул хулуқ тахсилул фадаил ва таркур разаил дейді. Көркем мінез дегеніміз жақсы қасиеттерді, жақсы істерді, жақсы сипаттарды жақын тұтып, ал жамандарын тәрк ету дейді. Адамға жараспайтын, оның бір айтайық, жақсы жағынан атын шығармайтын бір істер болатын болса, қасиеттер, мінездер болатын болса, соны тәрк ету дейді.
Айша анамыздан сұраған, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам мінезі қандай еді деген кезде, кана хулуқухул Құран, оның мінезі Құран еді, яғдабу би ғадаби уа ярда би ридаху. Құран, яғни Алла үшін ол ашуланады және Алла үшін риза болады дейді. Яғни Құранның ішіндегі тағылымдарымен жүрді деген сөз ғой. Құран риза болған нәрсеге ол да риза болады, Құран наразы болған дүниелерге ол да наразы болады. Бұны Мұлла Али Қари түсіндіреді. Не үшін мінезі Құран деп айтты деген кезде, яғни Құранда мүміндердің сипаттары келеді ғой. Ва ибадур рахман дейді, рахманның құлдары өте кішіпейіл келеді. Сол сияқты Муъминун сүресінде мүміндерді сипаттаған кезде олар бос сөздерден, бос істерден бас тартады, аулақ жүреді, тағы сондай нәрселерді айтып келеді. Аяттар көп. Сол аяттардағы сипаттарға пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам толық сәйкес келді деген сөз дейді. Оның мінезі Құран деген. Құранда мұсылман қалай сипатталса, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам дәл сондай болды деген сөз дейді. Енді осы жерде ғалымдардың арасында талас бар. Мінез адамға туа біте ма, яғни Алла тағала тарапынан беріле ма, жоқ әлде адам оны өзі жүре бара таба ма деген мәселе бар. Кейбір ғалымдар ол туа бітеді деген. Адам солай туылады. Қандай да жақсы жаман мінезі болсын, адам байсалды болып туылады, жаңағы ұшқалақ адам ұшқалақ болып туылады деген нәрсені айтады. Және соған имам Бұхаридің Адабул Муфрад деген кітабында келетін мына бір хадисті дәлел қылады. Инналлаха қассама байнакум ахлақакум кама қассама арзақакум. Алла тағала сендердің араларыңда ризықтарыңды бөлгені сияқты мінездеріңді де бөлді дейді. Яғни әркімге әртүрлі ризық берді ғой. Біреуге бала берді, бірақ дүние берген жоқ, біреуге дүние берді, бірақ денсаулық берген жоқ деген сияқты әркімге әртүрлі ризық бергені сияқты әркімге әртүрлі мінез берді дейді Алла тағала. Осы хадиске сүйеніп жаңағыдай деп айтқан екен. Ал бірақ бұған тағы да басқа көзқарастар бар. Қалған ғалымдар айтады, жоқ, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өзінің пайғамбарлық миссиясын, мақсатын айтқан кезде, иннама буифту ли утаммима макаримал ахлақ, мен көркем мінездерді толықтыру үшін, соны кемеліне келтіру үшін жіберілдім деп айтқан жоқ па дейді. Егер енді мағынасы мінезді жөндеу, мінезді жақсарту ғой. Егер ол мінез жөнделмейтін болса, жақсармайтын болса, адамдар солай туатын болса, онда бұл мақсаты не, бұл сөздің мәні не деп айтады. Және Әл-Ашаж деген бір сахабаға пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады, сенің бойыңда екі қасиет бар, екі мінез бар. Алла тағала соны жақсы көреді дейді. Ол қандай мінез деген кезде әл-хилму вәл-анах дейді. Хилм деген сондай бір байсалдылық, ұстамдылық, ал ана деген ол жаңағы әрбір істің істемей тұрып оның ақырын ойлау. Қазір мен мына істесем ол қалай болады? Ол маған жақсылық әкеле ма, жамандық әкеле ма? Әбден өлшеп барып кесу ғой. Осы екі мінез бар сенің бойыңда, оны Алла тағала жақсы көреді деп айтады. Сонда әлгі сахаба, о Алланың елшісі, бұл менен туа біткенде бар ма? Яғни Алла тағала мені солай жаратты ма? Жоқ әлде мен өзім таптым ба дейді ғой. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам, жоқ, ол саған Алла тағала бойыңа бітірген мінез дейді. Сонда әлгі сахаба, менің бойыма өзі ұнататын, өзі жақсы көретін мінез бітірген Аллаға шүкір деп айтады. Енді осы жерде сахаба бөлді ғой мінездерді. Кейбір мінездерді Алла өзі туа бітіреді адамның бойына, кейбір мінездерді адам жүре бара үйренеді. Сабырсыз адам сондай бір ортаға түсіп, сондай өзін тәрбиелеп, нәпсісімен айналысу арқылы сабырлықты үйренеді. Сол сияқты басқа да мінездер. Сол үшін де бұл жаңағы туа біткен дегенде кейбір ғалымдар оның әкесінің, анасының қанымен келген мінез деп түсіндіреді. Яғни мысалға айтайық, бір кісі болды, солай өмір бойы өзін тәрбиелеп, жомарттыққа, сабырлыққа солай үйретті, әбден соны бойына сіңірді, ол оның баласына берілді. Ол жақсы мінез баласына қалдырып кетті деген сөз ғой. Сол үшін де
пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам бір хадисінде келеді ғой, сендер балаларыңа қалдырып кеткен ең жақсы мұраларың ол жақсы тәрбие дейді. Ол тәрбиені білеміз, біз сөзбен де болатын және адамның өзінің ісімен де болатын. Тектен келген, қанмен келген, ананың сүтімен келген деген сөздер де бар ғой бізде. Сол үшін де пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам дұға жасаған уақытта Аллахумма кама хассанта халқи фахассин хулуқи. Я Алла, менің сыртқы келбетімді қалай әдемі көркем еткен болсаң, менің мінезімді де дәл сондай әдемі көркем ет деп сұраған. Тағы бір дұғасында уахдини ли ахсанил ахлақ. О Алла, мені ең көркем мінездерге баста. Ла яхди ли ахсаниха илля анта. Ең көркем мінездерге сенен басқа ешкім адамды бастай алмайды деген дұғаларды жасаған. Және көркем мінездің артықшылығы жайында пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам хуснул хулуқ нисфуддин, көркем мінез діннің жартысы деп айтқан. Адам ғибадат жасауы, яғни адамның ғибадатының көптігі, оның көп оққан нәпіл намазымен немесе көп ұстаған нәпіл оразасымен, я болмаса көп беттеп паралап оққан Құранымен өлшенбейді, оның мінез құлқымен өлшенеді. Сол үшін де пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам қиямет күні таразда ең ауыр тартатын нәрсе ол оның мінезі деген адамның. Сол сияқты менің қасыма ең жақын болатындарыңда ол көркем мінезділерің деп айтқан дейді. Енді осы тақырыпқа қатысты имам Термизидің келтірген хадистеріне келейік. Хариджа ибн Зайд ибн Сәбит деген сахаба айтады. Бұл табиғин Хариджа, қателестім. Ал Зайд ибн Сәбит, оның әкесі, білесіздер ма, естуіңіз бар ма? Зайд ибн Сәбит деген сираның қай жерінде кездесті ат? Құран жазатын сахаба. Құран жазатын дегенде түсінікті болу үшін айтайық. Алла тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға Жәбірейіл періште арқылы Құранды уахи етіп түсірді. Ол оны жаттады, сахабалар жаттатқызды. Егер қасында жазатын, яғни оқу жазу білетін сахабалар бар болса, немесе жақын жерде, соларға жаздырды. Жаңа түскен уахиді хатқа түсірді деген дұрыс болар, хатқа түсірді. Сол кезде қолына түскен, қолда бар материалдарға жазды ғой, енді жаңағы малдың жауырын сүйегіне, тақтайға, тасқа деген сияқты тағы да басқа малдың терісіне кепкен сол нәрселерге жазды. Сол уахи жазушы сахабалардың бірі бұл Зайд ибн Сәбит деген. Бір риуаяттарда 9 сахаба болған дейді. Тұрақты түрде пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға түскен уахиді жазып тұратын. Соның бірі Муауия ибн Абу Суфиян, әйгілі, біз білетін. Бірақ кейбір деректерде енді 30-ға дейін алып барады уахи жазатын сахабалардың санын. Бірақ енді ішінде біреулері бір мәрте жазған шығар, бір-екі мәрте жазған шығар, бірақ қалған тұрақты түрде осылай уахиді хатқа түсіруге бекітілген 9 сахабаның бірі осы Зайд ибн Сәбит. Және Абу Бакр радиаллаху анхудың тұсында да бұл кісінің сирада рөлі бар. Ол қандай рөлі? Кімнің есіне? Яғни Құранды өте білгір, жақсы білетін және оны жазғандардың біреуі болғандықтан Абу Бакр Құранды әр жерде жатқан жаңағы ет, малдың терісінде, сүйегінде жатқан жазылған аят сүрелерді жинақтап бір кітапқа жиюды осы Зайд ибн Сәбитке тапсырған. Соның баласы айтады: Дахала нафарун аля Зайд ибн Сәбит. Әкесін айтып жатыр ғой, енді Зайд ибн Сәбитке бір топ адам келді дейді. Сөйтті де хаддисна ахадиса Расулиллахи саллаллаху алейхи вассалам, бізге Алла елшісі саллаллаху алейхи вассаламның хадистерін айтып берді, дәл осы Шамаилмен қатысты. Түрі қандай еді, жүрісі қандай еді, мінезі қандай еді деген сияқты. Сонда Зайд ибн Сәбит айтты дейді: Мада ухаддисукум, мен сендерге оның қайсы бірін айтам? Көп қой ол қазір. Сұрақ қойғанда да кейде осындай ауқымды сұрақтарды қояды адамдар. Көркем мінез туралы айтасыз ба дейді. Оны мысалға қай жерінен, қай тұсынан айтасың, қай бабын айтасың, оның өте көп қой ауқымды. Мен енді оның көршісі болдым ғой дейді. Мен үйінің қасында жақын тұрдым. Факана иза назала алейхил вахи бааса илайя. Оған уахи түссе,
маған адам жіберетін еді дейді. Факатабтуху лаху, сөйтіп мен оны келіп хатқа түсіріп беретін едім дейді. Факунна иза закарна дуния, яғни сендер адамына тап болып тұрсыңдар деп тұр ғой. Мен оның көршісі болдым, әрдайым жанында болдым, менен артық оның саған сипаттап беретін адам жоқ деген мағынада айтып тұр ғой. Факунна иза закарна дуния закараха маана. Біз пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламмен бірге отырған уақытта дүние туралы айтсақ, ол да бізбен дүние туралы айтатын дейді. Кәдімгі дүние, мал дүние немесе дүние тіршілігі деген сияқты. Айтқанда да енді бос нәрсе айтпайды ғой пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Сол жердегі білу керек нәрселерді айтады. Дүниені табудағы адалдан табып, адалға жұмсау деген ережесі, оның малы белгілі бір нисап мөлшеріне жетіп жатса, оның беретін зекеті деген сияқты дүниелерді айтады ғой енді. Ал біз ақирет туралы айта бастасақ, ол да бізбен бірге ақирет туралы айтатын еді дейді. Біз тіпті тамақ, жейтін, ішетін нәрселер туралы айтсақ, ол да бізбен сол тақырыпта әңгімелесетін еді дейді. Оның да ішінде шариғаттың үкімдері көп қой, ысырап етпеу, халал, харам мәселелер мысалға. Мен соның барлығын сендерге Алланың елшісінен айтамын деп айтты дейді. Енді қараңыз, бұл хадистен біз нені көреміз? Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның өте қарапайым болғанын, және жанындағы адамдар пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам алдында немесе айналасында отырған кезде өздерін еркін ұстай алатындарын. Түсіндік па? Мысалы қазір бір әкімнің, я болмаса бір басшының, кез келген бір топтың көсемінің айналасында соның жақтастары, ізіне ерушілері, ізбасарлары отырса, қысылады ғой. Ана кісінің айбатынан немесе бір мысынан дегенде, өзін еркін ұстай алмайды, қалаған бір тақырыбында әңгіме айта алмайды ана кісінің қасында. Өйткені ортада не бар? Үлкен бір бөгет бар. Ал пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам мен сахабалардың арасында ондай бөгет болмаған. Пайғамбар отыр-ау деп қысылмаған, кәдімгі дүниелік, ақиреттік, тіпті тамақ мәселелері болса да, кәдімгі өздерінің күнделікті әңгімелерін айтып отыра алатын болған. Бұл пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өзін қарапайым ұстауының нәтижесі. Амр ибн Ас деген сахаба айтады. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам كان يقبل بوجهه وحديثه على أشر القوم يتألفهم بذلك дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам қауымның ішіндегі жалпы қоғамдағы ең жаман адамдар бар ғой, зиянды сондай бір адамдарға, бұзақы дейма не дейді, сондай адамдарға былай жүзімен бұрылып қарап, оны әңгімеге тартып, сол арқылы олардың жүрегін баурайтын дейді, яғни өзіне қарай олар тартатын дейді. Яғни құртыңдар ол оңбағанды, кірмесін, біздің отырған жерімізге келмесін деген нәрсе жоқ деген сөз ғой. Оның жүрісіне, оның тұрысына, қандай да бір жаман жолда жүргеніне қарамастан, немесе мінезінің сондай бір жамандығына қарамастан, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам онымен де басқалар сияқты әңгімелеседі, тіпті басқалардан да бетер оны тартады. Оған басқалардан да көбірек көңіл бөледі. Малды үлестірген кезде, Хунайн шайқасынан кейін білесіздер ғой, олжаны бөлген кезде исламға енді келген, тіпті келмеген адамдарға көбірек мал берді, оларға көбірек сондай бір жұмсақ мәміле жасады. Не үшін? Ятааллафухум бидалик дейді, сол арқылы олардың өзіне баурайды. Факана юқбилу биwajhihi ва хадисихи алайя. Амр ибн Ас айтады, ол маған да солай жүзімен де, сөзімен де көп мән беретін, көңіл бөлетін дейді. Өйткені Амр ибн Ас исламға енді келген кезі ғой. Және ол өзінің қауымында өте беделді, абыройлы азамат болған. Егер ол исламға келсе, ол пайғамбардың жанына шықса, оның артында қаншама халық ереді. Сондай бір беделді кісі болған. Хатта зонанту анни хайрул қауми. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам жаңағы мәмілесінің, жаңағы бір маған деген сондай бір ерекше көңіл бөлуінің арқасында мен өзімді сахабалардың ішіндегі ең артық, ең абзалымын деп ойлап қалдым дейді. Сөйттім де, сол сезіммен барғанда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтқан ғой, о Алланың елшісі, мен артықпын ба, Абу Бәкір артық па деген ғой.
бери выше дейді ғой бізде. Бірден Абу Бәкірден бастаған ғой. Абу Бәкір білесіздер ғой, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам адамзаттың ең абзалы болса, одан кейінгі екінші кезекте тұрған Абу Бәкір. Барғанда бірден төтесінен мен артықпын ба, Абу Бәкір артық. Енді бұл жерде хайыр абзалмын ба деп тұр ғой. Екеуміздің қайсымыз абзалмын деп тұр. Пайғамбар да саллаллаху алейхи вассалам саспастан Абу Бәкір деп айтты дейді. Бұл да айтпайды, қайтадан уа Алланың елшісі, мен абзалмын ба, Омар ма деп айтты дейді. Түсіріп тұр ғой енді екінші. Бізде ақида бойынша Абу Бәкірден кейін кім адамзаттың абзалы? Омар ғой. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Омар деп айтты дейді. Үшінші рет, уа Алланың елшісі, мен абзалмын ба? Одан кейінгі тұрған кім бізде кезекте? Осман ба деп сұрадым дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам оған Осман деп жауап берді дейді. Мен сұраған уақытта пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам садақани дейді. Маған шынайы жауап берді дейді. Кәдімгі қалай бар солай жауап берді дейді. Басқа мәселеде мысалға, енді оның көңілін аулап, оны өзіне тартып сөйтіп жүр ғой. Ал бірақ мына жерге келген кезде соның көңілі үшін сен ғой деп айта салған жоқ деп тұр ғой. Көрдіңіз ба? Ақиқат ол ақиқат, шындық ол шындық. Демек, бұл жерде не ереже шығады? Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам біреуді тартты екен, мен де оны тартам деп, оған жағымпаздық жасап, оны бір өтірік мақтап, ондай нәрсеге бармау керек деген сөз ғой. Қалай бар солай. Тек жымиған жүзіңді, жылы сөзіңді ғана аямасаң болады. Сонда Амр ибн Ас айтады, «Фәлә уәдитту әнни ләм әкун сәәлтух». Сұрамағанымда ғой деп қатты өкініп кеттім дейді ғой енді. Одан солай жүре беруім керек еді. Мен Абу Бәкірден де абзалмын деп жүре беруім керек еді. Бұл жерде абзалдық енді Алланың құзырындағы емес, пайғамбарға жақынырақ қой енді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам, сенің көзіңде, сенің беретін бағаңда кім артық деген нәрсені сұрап тұр ғой. Ал бірақ енді пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Алланың риза болатынына риза болады, Алланың қалағанын қалайды, Алланың таңдағанын таңдайды ғой. Сондықтан имам Шарноби айтады, бұл жерде сондай шынымен де дінге алыс, немесе дінге қарсы адамдарды жаңағыдай шектен шығып кетпестен, оған өтірік мақтау айтып, немесе жағымпазданып, немесе тағы аят хадис дін үкімдерін бұрмаламастан, жай ғана оған жұмсақ мәміле, жылы сәлем беріп, жылы қабақ танытып, солай оны дінге тартуға болатыны дәлел дейді. Анас ибн Малик айтады, бұның барлығы пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам мінезіне қатысты айтылып жатыр. Хадамту Расулаллахи саллаллаху алейхи вассалама 10 синин. Мен Алла елшісі саллаллаху алейхи вассаламға 10 жыл қызмет еттім дейді. Умму Сулайм деген Анастың анасы, шешесі. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға оны 10 жасында әкеп тастады Мәдинада. Сөйтті да, о Алланың елшісі, мынау сенің қызметіңде болсын деп. Біздің қазақтағыдай жаңа еті сенікі, сүйегі менікі деп тапсырып кетті ғой. Фама қала лия уффин қатту. Ол маған ешқашан уф деген кәдімгі сөз бар ғой. Бұны жаңа калимату табарру мин ва малалин деп түсіндіреді. Жалығу, шаршау, қаныштың ғой деген сияқты. Сондай адамнан бір жалыққан кезде, шаршаған кезде, төзімі таусылған кезде айтылатын сөздер ғой. Сондай маған сөз айтқан емес. Вама қала лия ли шейин санаатуху лима санаата. Мен бір істеген нәрсеге неге істедің деп мені сөккен емес. Вала ли шейин таракту. Істемеген нәрсеме лима таракта. Неге істемедің деп те жазғырған емес. Ва кана Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалама мин ахсанин наси хулуқа. Ол Алланың елшісі саллаллаху алейхи вассалам адамдардың ең мінезі көркемі еді дейді. Ойлан да, сен баланы осылай тәрбиелеп көр, мысалы. Бұл үшін, бұл деген үндемей, мән бермей, білген істесін деп жүре беру деген сөз емес қой. Ол басқа қаншама жан-жақтағы мәмілелері, оның хикметі, оның қарым-қатынасы, оның өзінің тұла бойымен үлгі болуы деген нәрселер болып тұр ғой ол жерде. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламнан адамдар енді өзақ, ол айтпай-ақ ұялатын болған ғой. Анау кішкентай кезіндегі оқиғасын айтады ғой, Анас ибн Малик, мен бір жерге жұмсап, мен балалармен жолда ойнап кетіп, оны ұмытып кетіп, Анас, бардың ба деген кезде,
бара жатырмын Алланың елшісі, сол кезде есіме түсіп ары қарай кеткенімде де маған ештеңе деген емес, ешқандай бір оған қатысты маған ескерту сөгіс айтқан емес деп келтіреді ғой. ولا مسست خزا ولا حريرا ولا شيئا كان ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم. Хаз деген бұл жерде маталар ғой, енді жібекпен араласқан мата. Харир деген таза жібек мата, және соған ұқсас жұмсақ нәрселер бар ғой. Оның барлығынан да пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам алақаны жұмсақ еді дейді. Мен ондай жұмсақ жібекте, жібек араласқан мата да ұстап көрген жоқпын деген сөз ғой. Бұл жерден жібекке қатысты бір үкімді келтіреді Молла Али Қари. Адамға білесіздер, ер кісіге жібек матадан ешқандай киім тігіп киюіне болмайды. Екі нәрсені алып шықты дейді ғой. Бір қолында алтын, бір қолында жібек мата. Мына екеуі менің үмбетімнің ерлеріне, еркектеріне харам етілді, әйелдеріне адал деп. Сол жерде бір мәселе келтіреді. Енді кейбір жерлеріне жібек қосқан болуы мүмкін ғой, мысалы киімдер, бір жерлерінде эмблемасы болсын, немесе басқа бір жерінде жібек болатын болса, қаншалықты мөлшерде рұқсат етіледі, яғни қанша көлемде жібек мата қосуға болады деген кезде мына 4 саусақ көлемінде дейді. Осы 4 елдей ғана қосса болады дейді. Одан асып кетсе харам үкіміне кіреді дейді. ولا شممت مسكا قط ولا عطرا كان أطيب من عرق النبي صلى الله عليه وسلم. Сондай-ақ мен ешқандай миск, әтір, қандай бір хош иісті нәрселер бар, Алла елшісі саллаллаху алейхи вассаламның терінен, яғни денесінен бөлініп шыққан тер бар ғой, терінен әсем, одан иісі хошырақ нәрсе көрген емеспін дейді. Ешқашан ондай бір иіс сезіп көрген емеспін дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам білесіздер, өзінің денесінен бөліп шыққан жаңағы тер миск болған. Одан да хош иісті болған, бірақ соған қарамастан үсті-үстіне қайта-қайта жаңағы хош иістерді пайдаланған. Оны неге деген кезде үмбетіне үлгі, үмбетіне жаңағы өнеге болу үшін біріншісі. Екіншіден, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам хош иісті жақсы көрген соншалықты өзінің хош иісіне тағы да хош иісті қоса берген дейді. Тіпті кейбір жұбайлары пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның, яғни мүминдердің аналары, оның денесінен бөлініп шыққан терді бір ыдысқа, құтыға құйып алатындықтары жайында риуаяттар бар. Оны не істейсің деген кезде миск қылып пайдаланамыз деп айтқан. Дайын тұрған миск та, қара терін. Енді ол жерде қалай құйып алды деген кезде бір Сафия анамыздан ба келеді риуаят. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам үйге келіп ұйықтады дейді. Жаңағы төсек, жастықтар, енді мына тері ғой, малдың терісін теріс айналып жаңағы илеп қатты ғой, оны пакет сияқты ғой. Соның үстіне ұйықтап терлеген кезде жаңа қытыстар бар ғой, жаңа сол жерлеріне тері жиналып қалған дейді. Соны жаңағыдай ыдысқа құйып алып, жаңағыдай мақсатта пайдаланғандығы жайында имам Муслимде риуаяттар келеді. Анас ибн Малик келесі бір хадисте أنه كان عند رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل به أثر صفرة дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның алдында мәжілісте бір адам отырды. Оның үстінде жаңа сары іздер болды киімінде дейді. Жаңа мені зафаран деп келеді, киімін бояған кезде бір артық жұққан, денесіне жұққан болуы мүмкін. Сондай іздер болды. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам ла якаду юважиху ахадан бишейин якраху, ешкімге көңіліне тиетін нәрсені айтпайтын еді дейді. Мынауың не деген сияқты. Сөйтті де ана кісі тұрып кеткеннен кейін қасындағыларға айтты: "Лау культум лаху ядау хазихи суфра", мынаған айтсаңдар мына сарыны тастасын деп дейді. Бұл жаңа киімге жұққан бояу да болуы мүмкін, тіпті киімнің өзі де болуы мүмкін. Неге? Өйткені басқа бір риуаяттарда бір сахабаның үстінен Абдулла ибн Амрдың үстінен сары түсті киімді көріп, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам: "Мынадан басқа киім таппадың ба? Шеш" деген риуаят келеді. Оны не істейін, жуайын ба, бояуын кетіріп тастайын ба деген кезде жоқ, өртеп жібер деген мағынадағы риуаяттар келеді. Оны біз осы Шамаил сабақтарының 7-ші сабағында ма толығымен осы қызыл түс, сары түске байланысты, киімге байланысты 5 көзқарасты сол жерде бәрін айтып, бәрін түсіндірдік. Сол жерден қайталап алсаңыздар болады.
Кейбір ғалымдар енді оны сол кездегі яһудилердің діни киімдері сондай болған деп түсіндіреді, енді сондай бір нәрселер бар. Бұл жерде жалпы біздің қазіргі тақырыбымызға дәлел болып отырған жеріне пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам ешкімге тікелей ескерту айтпайтын еді дегені ғой. Біреулерге не болған, тістері сарғайып ортаға келеді мәжіліске деген риуаяттар бар ғой. Тісін тазалайтын нәрсе таппай ма кейбір адамдар деп, мысалға өзі түсініп алады, білетін адам өзі біліп алады. Бірақ сен тұрш, не анау үстің деген әңгіме тікелей олай болмайды. Бұл да пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның сондай жұмсақтығы, сезімталдығының белгісі. Айша анамыз айтады, Аллаға разы болсын, лам якун расулуллахи саллаллаху алейхи вассалама фахишан уала мутафахишан. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам фахиш деген, яғни арсыз, ұятсыз сөздер, істер жасамайтын еді. Оның табиғатында мүлдем жоқ. Мутафахиш, яғни табиғатына қарсы келіп, өзін бір қинап та ондай нәрсе жасамайтын еді дейді. Бұл жерден біз бір нәрсені білсек болады. Адамдар кейде шынымен өзінің табиғаты сондай, мінезі сондай, яғни қалыптасып кеткен солай, не болса соны айта салады, дөрекі сөйлей салады, боқтай салады деген сияқты. Енді біреулердің мінезі негізі басқа, ондайдан аулақ, жат, бірақ жан-жағына еліктейді, соны күшті, соны бір крутой болатыны көрінеді деп ойлайды да, өзін сол бір неге салады ғой, образға. Соны айтады да, бұл жерде такаллуф дейді, мутафахиш деген. Болатыны көрінгісі келіп, жаңағыдай болады ғой, жас балдардың ішінде. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам табиғатына жат еді, және ол табиғатынан ауытқып, ондай нәрсені де істемейтін еді дейді. Ибн Хажар түсіндіреді, кейде адам көркем мінезді болып келіп бір периодтар болуы мүмкін, өмірінде бір кезеңдер, сынақ кезеңдер, бір қиыншылықтар. Сол кездерде оның мінезі бұзылып, кейін жағдайы жақсарғаннан кейін қайтадан баяғы жақсы мінезіне түсуі мүмкін дейді. Осыны да меңзеген болуы мүмкін дейді. Кейде болады ол сондай ұстамды, сабырлы, ешқашан бір адамға ашуланып жауап қайтармайтын адамдар болады. Отбасында бір проблемалар болады, қаржылай бір проблемалар, сондай үстіне проблема болып кеткен кезде көресің, танымай қаласың адамды. Яхуше деген сияқты бір ашуланып кетіп баратқан, бірақ өмір көрмегенсің да ондай кезін оның. Бірақ оның өмірінде сондай бір кездер болып жатыр, сол мінезіне әсер етіп жатыр да. Ана жағдайлар жөнделеді, оның мінезі қайтадан баяғы нормальный қалпына түседі дейді. Адамдардың бастарында болып тұрады дейді. Ал пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам оның мінезі өзгермейді, бір қалыпты. Қай кезде де, қай жерде де. Уала саххабан фил асуақ. Және саххаб деген дауыстап, айқайлап жүру ғой. Базарларда айқайлап жүрмейтін еді дейді. Бұны қалай түсіндіреміз? Имам Шарнуби айтады, неге базар? Біріншіден, базар неге? Базар суқ, арабша. Неге суқ деп аталды? Ли суқ ил арзақи илейха дейді. Ризықтар сол жаққа қарай жиналған үшін дейді. Базар жалпы бұл жерде ненің түсіндірмесі? Бұл дүниенің мысалы ғой. Өмірді жалпы базармен салыстырамыз ғой, өмір дүние базары деген сияқты. Базар деген жалпы дүниені білдіреді, киная дейді, осы дүниені білдіреді. Мал дүние, яғни ақша деген нәрсені білдіреді. Және сол жердерде айқайлап, дауыстап жүрмейтін еді дегені, дүние үшін дауыс көтеріп, дүние үшін таласып, дүние үшін қолын созып, ондай нәрсе болмайтын еді деген нәрсе ғой. Дүниеге қызықпады пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Оны біз алдыңғы сабақтарда өттік. Өйткені ақиқатты айтқан кезде, дінді насихаттаған кезде, оның айқайлап тұрып, дауыстап тұрып, бүкіл қанша мың адамның алдында дауыс көтергенін білеміз ғой. Ол діни тұрғыдан еді дейді. Уала яджзи бис-саййиати саййиа. Ол жамандыққа жамандықпен қайтармайтын еді. Уалакин яфу ва ясфах. Кешіріп жіберетін еді. Бұл жердегі кешірімнің екі дәрежесі бар, соның екеуін де айтып тұр ғой. Бірінші дәрежесі афу. Ол кешіру. Қазақта ғафу етіңіз дейді ғой, осы сөз ғой. Ол, болды, кешірдім дейсің, бірақ ана адаммен одан кейін араласпайсың. Оны жақсы көрмейсің. Бірақ оның істегеніне кек қайтармайсың. Бұл да негізі мақтаулы кешірімнің түрі. Алла тағала мақтайды, және соны қабыл етеді, және соған үлкен сауаптар жазады. Кейде мысалға
Адамдар сұрақ қойып жатады, мен біреу маған сатқындық қылды, біреу үйтті, бүйтті, көңілімді қалдырды. Енді кешірім сұрап келді, мен оны кешірдім, бірақ мына жерімде қалып қойды дейді. Немесе кешірілген тарап сұрап жатады, кешірдім дейді, бірақ кешірді ма, кешірмеді ма білмей жатырмын. Оның кешіргенін қайдан білемін деп жатады ғой. Сондай кезде Алла тағала кешірді деп есептеу үшін, оның кешіргенін қабыл ету үшін, ол сол істегеніне жауап қайтармау керек. Ол бұны жаман сөзбен көңілін қалдырған болса, бұл оған жаман сөзбен жауап бермеу керек. Сондай қиянат, қастандық жасап кетіп көңілін қалдырған болса, оған сондай қастандық бір аңдып жүріп орай келген кезде істемеу керек. Дәл сол іс әрекетін жауапсыз қалдырса, ол кешірген болып есептеледі. Бірақ одан кейін бұл оны жек көріп жүруі мүмкін өмір бойы. Одан кейін бұл оны араласпауы мүмкін онымен өмір бойы. Ол оның кешіргеніне зияны жоқ. Түсіндік қой, сонда да кешірген болып есептеледі. Бұл бірінші дәрежесі. Екінші дәрежесі ол сафх дейді. Ол ұмытып кету жаңағы нәрсені. Адам ұмытпайды ғой енді, бірақ ұмытқандай мәміле жасасу онымен. Баяғыша жақсы көргендей, баяғыша араласып, баяғыша онымен жаңағыдай қарым қатынасын солай жасау. Оған қатысты фалияфу ва ясфаху деп Абу Бәкірге қатысты аят түсірді Алла тағала. Анау жаңағы Мистах бет, аты кім еді? Өзінің бір туысқаны бар. Оған Абу Бәкір өмір бойы малмен көмек беріп келген, асырап отқан ғой, былайша отбасымен бірге соны. Сөйтіп Айша анамызға жала жабылған кезде, ана жаңағы туысқаны сол жала жапқандардың ішінде, өсек тасығандардың ішінде болады ғой. Абу Бәкір естиді, қатты ашуланады. Мен деген өзімнің тамағымнан бөліп беріп оған асырап отырған адам жаниды. Күшігеді итеттім дейді ғой. Сол сияқты өзіме қарсы үрді деп қатты ашуланады да, бұдан кейін менен бір тиын күтуші болма деп айтады жаңағы. Болды, жабылды есік саған. Сонда Алла тағала аят түсіреді. Кешірсін, және сафх деген жаңағы мүлдем болған жайтты ортада ескермесін дейді. Әлде Алланың сендерді кешіргенін жақсы көрмейсіңдер ма дейді. Бұған да шақырады, бірақ сондай ол үшін дәреже керек. Мысалға бізге бағанағы бірінші түрі де жеткілікті. Егер біз солай кешірсек, онымызға Алла тағала риза болады, бірақ ол Абу Бәкірдің дәрежесіне лайық емес деп тұр да. Сен олай жауып қоймауың керек бұл мәселені, сен керісінше оны қайтадан беруің керек деп. Екінші мағына ол жерде не? Сен сонда мен туралы жақсы айтып жүрсің, маған қарсы шықпасын деп оны сатып алып жүрмедің? Аузын тілін сатып алып бедің? Әлде менің ризалығым үшін оған сылату рахим, ағайындық, сондай бір қайырымдылыққа мен бұйырғандықтан менің ризалығым үшін істеп жүрмедің? Сен анықтап ал деген әңгіме ғой бұл жерде. Көрдіңіз бе? Бұл да адамның ниетінің шынайы немесе басқа екенін көрсетеді. Ол жерде енді Абу Бәкір ашудың үстінде оған адам ретінде ренжіп жаңағы әрекетке барды ғой. Сонымен пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам кешіргенде де толықтай кешіретін еді деген әңгіме шығады осы жерден. Енді мына жерде шарықта осыған қатысты бір мысалдар бар еді. Міне, екі мысал келтіреді Молла Али Қари. Қарасаң, екеуі бір-біріне қарама қайшы сияқты. Меккеліктер соншама зиян келтірген кезде, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам басын жарып тісін қанатқан кезде не деп айтты? Аллахумма ғфирли қауми, уа Алла менің қауымымды кешір, ауихди қауми, немесе тура жолға сал, риуаят әртүрлі. Фа иннахум ла я'ламун, өйткені олар білмейді ғой деп айтты. Кешір дегенде енді мүшриктерге Алла тағаланың рахметі, кешірімі жүрмейді ғой. Бірақ дәл осы істер үшін оларды жойып жібермей ақ қойшы. Тас жаудырып деген сияқты, жер сілкіндіріп жүре берсін. Мүмкін олар білмейді ғой, олардың іштерінен ертең ұрпақтарынан иман келтірген адамдар шығар деген әңгімелер бар аржанда. Оларға қатысты қарсы ештеңе қолданған жоқ. Ал мәдиналықтар, яһудилер ғой енді, олар зиян келтіріп Хандақ шайқасында пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның 4 бірдей ма намазын қаза қылады ғой. Шайқас үстінде. Сөйткен кезде шағалуна анис салатил уста, бұлар бізді
салатул уста деп, ортаңғы намаз деп, бұл жерде асыр намазын айтып тұр. Бұлар бізді асыр намазынан әлі алаңдаттау. Асыр намазын оқи алмай қалдық қой мыналардың кесірінен. Салатул аср. Аллахумма мля бутунахум нара. Я Алла, олардың іштерін отқа толтыр деп қарғады. Іштерін отқа толтыр. Бір риуаятта үйлерін мен қабірлерін отқа ора деп қарғайды пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Енді қарасаңыз, жаңағы риуаятта о Алла, олар білмейді ғой, кешіреді. Мыналарға неге ондай қарсы қарғыс айтты деген кезде Мулла Али Қари айтады. Өйткені бірінші өзінің ақысы еді дейді. Басын жарды, тісін қанатты, өзінің ақысы ғой, өзінің жеке басындағы. Оған қатысты кешірім жасады дейді. Ал екіншісі Алланың хаққысы еді ғой дейді. Намаз оқылмай қалып тұр ғой, Алланың талап етіп тұрған әмір ғой, Алланың хаққысы ғой. Намаз оқылмай қалды. Сол үшін оларға не істеді? Қарғыс жаудырды дейді пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Сондай кешіріміне себеп мысал болатын тағы бір оқиғаны Мулла Али Қари келтіреді. Оны имам Байхақи, Хаким ибн Хиббандар келтірген екен. Яһудилер бар ғой, ислам қабылдаған яһудилер бар, Абдулла ибн Салам мысалға. Олардың кітаптарында, Тауратта, ол насранилерде де бар, Инжилде, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам бүкіл сипаты жазылған. Түрі қандай, оның арқасында мөрі болатыны, мінезінің қандай болатыны, қандай бүкіл жазылған. Тіпті Абдулла ибн Саламнан сұрайды сахабалар, сендердің кітаптарында солай жазылған рас па дейді. Я рас. Өйткені біздің Құрандағы Бақара сүресінде олар пайғамбарды өздерінің балаларын танығандай танитын еді деп келеді. Сендердің кітаптарында сондай бар ма? Иә, бізде бар. Сендер солай білесіңдер ма, танисыңдар? Танимыз дейді. Тіпті өз баламыз танымай қалуымыз мүмкін дейді. 30 бала, 20 бала келе жатса, ойнап жүрсе, ішінен өз баламыз танымай қалуымыз мүмкін, бірақ пайғамбарды танымай қалуымыз мүмкін емес дейді. Өйткені соншалықты егжей-тегжейлі сипатталған дейді ғой. Сонда ислам қабылдаған яһуди ғалымдарының біреуі басынан өткен оқиғаны былай деп түсіндіреді, жеткізеді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам бүкіл сипатын көрдім дейді. Бүкіл сипатын көрдім, тек екі қасиетін мен әлі көзім жеткізіп көрген жоқпын дейді. Соны көрейін деп пайғамбарға қарыз бердім. Сөйттім де оның уақытын келістік. Мысалы келесі айдың 13-інде деген сияқты. Сосын 2 күн ба 3 күн ба қалған кезде бардым да әй-шәй жоқ, айқай салдым дейді. Неге сен қарызды қайтармайсың? Тіпті ауыр-ауыр сөздерді айтады. Сол кезде жанында Омар тұрды дейді. Бір жағынан Омардан жасырынып бүйтіп, пайғамбардың артына бүйтіп жасырынып тұрмын дейді. Қылышын сермеп қалған жағдайда, енді өте қатты жақын тұрғандықтан қылышын сермемейді ғой деген мақсатта пайғамбарға жақынырақ тұрып алдым дейді, жанындағы Омардан қорқып. Сол кезде Омар радиаллаху анху оған қатты сөз айтады. Алланың дұшпаны, сен Алланың елшісіне осылай айтып тұрсың ба деген сияқты зекіп сөйлеген кезде пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам, қой Омар дейді. Қой Омар дейді. Алланың елшісі естімей тұрсыз ба, не айтып жатқанымнан дейді. Сонда Омар, бұл жерде біз екеуміз, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады, аңғарсаңшы. Омар, бұл жерде біз екеуміз сенің насихатыңа мұқтажбыз дейді. Сен бізді жақсылыққа бұйырып жамандықтан тыюың керек еді дейді. Қалай деген кезде, сен маған жақсылап уәде етілген нәрсеңді жақсылап қайтар. Ал бұған хақыңды, яғни өзіңнің ақыңды әдемі көркем түрде талап ет деп екеумізге айтпадың ба одан да дейді. Мына жерде екеуміз деген дау болып жатырмыз ғой. Сен оған қарсы емес, мына жерде сен Алланың елшісі, ақың болса берсейші. Ей, сен пәленше адам сияқты жаймен сұрасай, не ай-шай жоқ жетіп келіп бірден баса көктеп төніп тұрсың деген нәрсені айтпайсың ба бұл жерде деп жатыр да. Сөйтті де «Изхаб бихи фақдихи вазидху 20 саған макана муназаатих». Барда бұған қарызды қайтар. Омар жұмсап жатыр. Және үстіне 20 са дейді. Са деген өлшем бірлік қой. Үстіне 20 са қосып бер. Осындай дауға ұшырап қалғанымыз үшін дейді. Заморальный ущерб деген сияқты ғой енді. Сонда жаңа яһуди ғалым кейін айтып отыр ғой енді осы оқиғаны. Ей Омар дейді, «Куллу аламатин нубува қад арафтуха фи ваджхи Расулиллахи саллаллаху алейхи вассалам». Мен пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның бүкіл жаңағы пайғамбарлық белгілерін көрдім.
Тек мына екеуін сол кезде байқадым дейді, сынап көрген кезде. Яспиқу хилмуху жахла. Оның жұмсақтығы ашуынан алдын тұрады дейді. Бұл жердегі жахіл ашу мағынасында. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам ашуға, жұмсақтығын ашуға алдырмайды деп тұр ғой. Анандай күйде де, енді сен толықтай о жерде сенікі дұрыс, ананыкі мүлдем дұрыс емес, келді де ат жөн жоқ, жағаңнан алып жатыр. Былайша кез келген адам ашуланатын жері ғой. Бірақ пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам бұрынғы кітаптарда солай сипатталған екен. Ол жұмсақтығы соншалықты оның үлкен, соншалықты кең, ол ешқандай жағдайда оны ашуына алдырмайды дейді. Және уәлә язидуху шиддатул жахли алейхи илля хилма. Және басқалардың оған жасаған надандықтары оның жұмсақтығын арттыра береді дейді. Былайша кезде ол жұмсақ, мәміледе өте көркем, ал біреу жаңағыдай бір надандық жасап жатса, одан сайын жұмсақ, одан сайын көркем мәміле көрсетеді дейді. Осы екі сипаты пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам бұрынғы кітаптарда бар екен. Мен соны көрейін деп осы оқиғаны қолдан ұйымдастырдым деп тұр ғой. Және соны көрген кезде ушхидука анни радиту биллахи раббан ва бил ислами динан ва би мухаммадин набиян. Мен сені куәлік етем, о Алланың елшісі, сен естіп куә бол. Аллаға Раббым ретінде, исламға дінім ретінде, және саған пайғамбарым ретінде мен риза болдым деп, шын жүректен сол жерде ислам қабылдадым дейді. Бұны не үшін айтып отыр? Адамның мінезі, сондай бір көркем мәмілесі басқалардың туралыққа келуіне, басқалардың істеп жүрген жамандығынан тыйылуына өте үлкен әсер етеді. Қазір сағаттап мына жерде уағыз айтайық, сағаттап сондай бір әңгіме қиссалардан жіберейік. Бірақ ана адамның кейбір сондай бір мінезі болады, кейбір адамның сондай бір рухани халі болады, ол кез келген уағыз бұзып кетеді. Кімнің Шейх Рамадан әл-Бутуйдың Хакада фәлнату илял ислам деген кітабы бар, кішкентай кітапша ғой. Исламға міне осылай шақырайық деген ғой аты, кітаптың аты. Сол жерде айтады, дағуат, уағыздау, дінді насихаттау деген ол көркем сөзден, мол білімнен бұрын ол адамның рухани халі дейді. Ол айтушының рухани халінің тыңдаушыға өтуі дейді. Ол жерде сенің не айтып жатқаның маңызды болмауы мүмкін. Сені тыңдап отырған адам түсінбеуі де, тіпті естімеуі де мүмкін сені. Бірақ жай ғана сені көріп, саған көзін толтырып отырғанның өзі оған кәдімгідей жүрегіне, иманына әсер етеді дейді. Баяғы имам Ахмадтар, имам Мәликтер мәжіліске келген кезде, осындай үлкен хадис халқаларын құрған кезде 5.000 адам, 15.000 адам, 20.000 адам дейді, алдында отырады оның. Қазір мына жерде 1000 адам болса, бір-бірімізді естімей кетеміз. Осынша микрофон колонкамен. Ана жерде сол заманда оны кім естіп, не түсініп отыр дейсің ол жерде. Алдындағы 2-3 қатар шын осы саланың жаңағы майталмандары хадис жазуға, соны жаттауға келіп отырған ғалымдар түсініп жазып отырған шығар. Бірақ анау көшенің басында отырған, ол кезде тіпті айтады, жаңағы балаларына келіп отырғызып қоятын еді дейді, 5 жасар бала мысалы. Ол естігеннің өзіне түсінбейді ғой мәселені. Бірақ ол жердегі нәрсе ана ғалымның жаңағы рухани несінен нәр алу ғой. Сол үшін де Құранда Алла Тағала айтты: "Фабима рахматин миналлахи линта лахум", сен Алланың мейірімімен оларға жұмсақтық қылдың, сахабаларға немесе айналаңдағы адамдарға. "Уалау кунта фаззан гализал қалби", сен сондай қатыгез, қатал адам болсаң, лан фадду мин хаулик, олар сен айналаңнан безіп кетер еді дейді. Қашып кетер еді сенен дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өзінің сондай жұмсақтығымен олардың жүректерін жаулағанын Алла Тағала айтып тұр. Келесі хадис, ол да Айша анамыздан жетеді. "Ма дараба Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам биядихи шай'ан қатту", Алланың елшісі саллаллаху алейхи вассалам қолымен еш нәрсені ұрған, сабаған емес. "Илля ан юджахида фи сабилилlah", тек қана Алланың жолында соғысқан уақытта айтпағанда дейді. Қан майдан, шайқас, түсінікті ғой, ол жерде сен өлтіресің, немесе сені өлтіреді ғой. Сондай кездерді қоспағанда, былайынша бейбіт күні, бейбіт заманда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам еш нәрсені дейді, ешкімді емес, еш нәрсені
Вала дараба хадиман вала мраатан, қызметшіні де әйелді де еш нәрсені ұрған емес дейді. Жаңа соғысқа байланысты шархында келтіреді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Ухуд соғысында Убай ибн Халаф деген мүшрикті өлтіргені бар. Оған дейін де одан кейін де өзінің тікелей қолымен пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам ешкімді өлтірген емес дейді. Оның өлімі де білесіздер ғой, бір өзі қызық өлім өзі, иә? Бір күні сол шайқастың алдында ол айтады: ей Мұхаммед, мен сені өлтірем деп айтады. Жаңа Убай ибн Халаф. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам оған: жоқ, керісінше мен сені өлтірем дейді. Сол сөз оның жүрегіне өтіп кетеді ғой. Содан пайғамбардан қашқақтап жүреді. Бір кездескен кезінде қылышының ұшы мына жеріне ғана тиіп кетеді. Сәл ғана қанатып өтеді ғой жаңағының. Содан ол ойбай салып бүкіл майдан басына көтеріп, болды мен өлем деп, жаугерлік заман жаңағы ондай найзаның, қылыштың қырғызы бар ғой адамдардың үстінде әрқайсысында. Мынадан кім өледі? Қойсайшы дейді ғой. Жоқ, ол мені өлтірем деп айтты, мен өлем деп. Шынымен заражение дейді ма, жаңағы неше түрлі құрттап не қылып содан өледі. Бұл да пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам бір мұғжизасы. Және ананың жаңағы Убай ибн Халафтың оның пайғамбар екенін біліп тұрып қасарысып мойындамауының бір дәлелі ғой. Әйтпесе ол айтты, болды өлем, ол айтқан нәрсе орындалады деп айтар ма еді? Әлгі Херақл сияқты. Сендердің айтып тұрған сөздерің рас болса, жақын арада мына мен отырған жерді алады олар дейді, ол дейді ғой. Біліп тұр, бірақ сонда да онымен соғысып жатыр. Тағы да Айша анамыздан жеткен хадис: "Ма раайту Расулаллахи саллаллаху алейхи вассалама мунтасиран мин мазламатихи зулимаха қатту." Біреу оған зұлымдық жасаса, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға ешқашан кек алғанын көргенде, білгенде емеспін дейді. Шархында Алимту деп түсіндіреді. "Ма лам юнтахак мин махаримиллахи шайун." Тек қана қай кезде кек алатын еді? Алланың жаңа харам еткен нәрсесі тапталған кезде, немесе Алланың сондай қасиетті, қастерлі еткен нәрселері бұзылған кезде. فَإِذَا انْتُهِكَ مِنْ مَحَارِمِ اللَّهِ شَيْءٌ كَانَ مِنْ أَشَدِّهِمْ فِي ذَلِكَ غَضَبًا. Егер ол нәрсе бұзылса, Алланың елшісі саллаллаху алейхи вассалам ең қатты ашулы адам болатын еді дейді. Ашуланбайтын еді деген хадистердің өзін айтып келген сахабалар не дейді? Оның ашуланғанын мына екі қасының ортасындағы тамырынан білетін едік, бүлкілдеп қанға толып кететін еді дейді ғой. Неге ашуланады? Дін үшін, Алла үшін ашуланады. Ал өзінің жеке басы үшін ашуланбайды. Оның мысалы ретінде білеміз, бірнеше сондай сатқындық жасап, сондай қиянат жасап кеткен 2-3 мүшриктің атын атап тұрып Меккені алатын кезде, тіпті Қағбаның ішінде көрсеңдер де оны өлтіріңдер деген сияқты сөздерді айтады ғой. Өйткені олар Алланың ақысына кіріп кеткендер. Айша анамыз айтады, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам алдында екі іс тұр. Сол екеуінің біреуін таңдау керек болған кезде жеңілін таңдайтын еді, күнә болмаған жағдайда дейді. Екеуі де рұқсат, екеуі де мубах, амал болатын болса, оңайын таңдайды. Өзін қинау деген нәрсе жоқ. Әдейі біреулер ойлайды, сауабын көбейтем деп, мысалға өзін қинап, немесе басқа бір нәрселер жасап. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам керісінше жеңілін таңдайтын еді, егер күнә болмаса. Бұл да бір мұсылманға күнделікті өзінің ғибадатында керек ақылақтардың бірі. Бүгінгі тақырыптың соңғы хадисі Айша анамыздан келеді. Ол да пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға бір кісі рұқсат сұрады дейді, үйіне келіп кіруге. Енді қызметшілер айтқан шығар, Алланың елшісі пәленше келіп тұр деген сияқты. Сонда Айша анамыз, мен жанында отырмын дейді. Ана кісі әлі кірген жоқ. Бисабнул ашира ау ахул ашира. Ашира деген қауым ру ғой. Өзінің руының ішіндегі, өзінің елінің ішіндегі ең оңбағаны деп айтты дейді. Жаңа келейін деп келе жатқан адамды кіріп келе жатқан. Сосын кірсін деп рұқсат берді, кіргеннен кейін әләна лахул қаул, оған жұмсақ сөйлет дейді. Жаңа кірген адамға. Фаламма хараж, ол шыққан кезде Алла елшісінен сұрадым дейді. О Алланың елшісі жаңа келмей тұрып былай деп айтып жатқан.
ой оңбаған адам деп. А кіргеннен кейін оған ондай сөздер айтқан жоқсың. Керісінше жұмсақ сөйледің де шығарып салдың. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: ей Айша, инна мин ашаррин наси, адамдардың ең жаманы, бір риуаятта Алланың алдындағы дәрежесі ең төмен деп айтады. Мән таракахун насу ау вадахун насу иттиқаа фухших. Адамдар одан зиянынан аулақ болу үшін, зиянынан құтылу үшін ғана алыс жүрген адамдар дейді. Мысалға кейбір адамдар болады, сол тыныш болсыншы, сол тыныш болсыншы деп, мысалы кейбір болады ғой сондай бір арыз қой, бәле қой, қор не, оны түртсең бітті, сен қыр соңынан қалмай, сені соттатып қаматпай бітпейді, ол тынбайды. Сондай адамдар бола ма? Я болмаса жаңағы аузына келгенді айтып, сені боқтап, боралап сөйтіп шығарып салады. Оның алдынан тек анау жабайы құтырған бұқалар болады, көшеде көргеннің бәріне жүгіре беретін мүйізі бар деу. Соны көргенде ғана жаймен бүйтіп конфликтке түсіп қалмайын деп жаймен тыныш қана айналып өтіп кетесің ғой. Сондай адамдарды айтып жатыр да. Алланың алдында қиямет күні ең төменгі дәрежеде болатын ең жаман адамдар солар деп айтты. Ол мәртебе емес та, абырой емес, біреулер солай сыйлатып жүрмін мен деп ойлайды. Бәрін, анау әкімдіктен бастап халықты басқаны бәрін мен солай жаңағы уысымда ұстап отырмын деп ойлайды. Бірақ қойшы, сол аузын жапсыншы, ойбай, сол тыныш болсыншы дегенмен ғана адамдар тыныш отқанын білмейді да. Бұл мен кімді сипаттап жатыр? Жаңа келген адам сипаттап жатыр ғой. Неге? Өйткені ол жерде Уяйна ибн Хисын деген мунафиқ кеп тұрған еді дейді. Бірақ имам Шарнуби айтады, ол кейін қайтадан ислам қабылдаған Омардың кезінде. Мунафиқ болып жүрген, Абу Бакрдың тұсында ридда болды ғой, адамдар діннен шыға бастады. Сол кезде діннен шыққанын ашық көрсеткен. Кейін Омардың тұсында қайтадан дінге кірген, бір-екі шайқасқа қатысқан дейді. Нақты кім болып өлгенін айтпайды. Оны Аллаху алам еді. Енді осы жерде бағанағы пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның оңбаған деген сөзі ғайбат болып кетпей ма деген әңгіме бар ғой. Ана адам әлі кірген жоқ, сыртында тұрған адамды айтты ғой оңбаған. Сол қай рудан, мысалға Фазари ма, жерде бір рудан болсын ба, сол рудың ішіндегі ең жаман адам осы деп тұр ғой. Мұла Али Қари айтады, ғалымдарымыз айтты дейді, қалал улама, ғұламалар айтады дейді, тубахул ғибату фи кулли ғарадин сахихин шар'ан. Ғайбат қай кезде мубах болады? Шариғат дұрыс деп есептейтін жерлерде дейді. Ятаайяну тариқан хайфу ятаайяну тариқан илал усули илейхи биха каттаваллум. Әйтпесе адамның ондай жаңағы сыртынан ешнәрсе айтуға болмайтын болса, кейбір жерлерде ақиқат ашылмай қалады. Мысалға зұлымдық қылу дейді. Біреу сізге зұлымдық жасады, қазының алдына немесе сотқа бардыңыз, сол кезде жәбір көруші тұр, не болды айт деген кезде сен ол ғайбат болады деп айта алмай, немесе сыртынан барып үстінен арыз жазған кезде ол жоқ екен, сыртынан ғайбат болып кетеді деп істегенін айта алмай отыра алмайсың ғой. Не істеді саған, қандай зұлымдық жасады, соның бәрін айтасың, осылай қылды мен деп. Уалистианати ала тағйирил мункар. Және жамандықты өзгерту үшін, болып жатқан жаңағы күнәні тоқтатуға көмек сұрау үшін. Пәленше істеп жүр, осындай нәрселер, дүниелер жасап жүр, тоқтатыңыз деп біреуге барып айту үшін да, мысалы. Уалистифта, сол сияқты пәтуа сұрау үшін. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның алдында өткендегі сабақтарда айттық, Хинд деген әйел сахаба өзінің күйеуі жайында пәтуа сұрамақ болып, менің күйеуім сараң адам деп айтады. Күйеуі жоқ қой жерде. Уал мухакама, жаңағы екі дауласқан кезде, уат тахзири минаш шар дейді, және жамандықтан сақтандыру үшін. Осы жерде пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтқан сөзі осыған жатады. Мынаның мұнафиқ екенін білмейді көбісі. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам уахимен біліп тұр ғой. Жай өз арасында айтып қойып жатыр, абайлап жүріңдер оңбаған адам мынау деп. Көрді, сол сияқты сен балаңа айтасың. Білесің, мектебінде немесе жаңағы оқу орнында, я болмаса үй жақта жүрген айналасында бір баланы көріп қалсаң, ана пәленшеге жоламаш. Өткенде көрдім мен анау неде, араққа той оған келе жатыр. Я болмаса пәленшең анау баласын мұрнын бұзып, анау телефон тартып алды өткенде. Бүйтті сөйтті деген істерін айтып,
не істеу керек? Баланы сақтандыру үшін, тахсир мен ашшар деген сол, жамандықтан сақтандыру үшін ғана, және мақсат орындалатындай көлемде ғана айтсаң болады. Жақсы адам негізі, бірақ жоламай ақ қойшы десең, сен балаң сенбейді ғой мысалы саған, дұрыс па? Сол сияқты. Сондай ғалымдардың тажрих руа дейді, хадис рауиларына баға беруі, мына пәленшенің хадисі алынбайды, бұл өтірік айтады, түгенше ол намаз оқымайды, оның хадисі алынбайды деген нәрселер. Және ең маңыздысы уджубул истишарати фи никахин ау ақдин минал уқуд. Некеде, я болмаса сауда серіктес болу мақсатында сенен келіп біреу сұрап жатса, пәленшеге қызымды берейін деп едім, немесе пәленшеге тиейін деп едім, я болмаса пәленшені алайын деп едік. Қандай адам өзі деп сен көршісің, я болмаса туысқанысың, сенен сұрап тұр. Ол жерде әл-мусташару му'таман деген хадис бар. Сен мусташарсың, сенен сұрап тұр. Ақыл кеңес сұралып тұр сенен. Ол адам му'таман деген сөз екі мағына береді. Біреу оның мойнында аманат бар. Ол қалай бар солай айту керек. Екінші мағынасы ол аман деген сөз ғой. Ол ғайбаттан аман. Ол жерде сен ғайбатты айтқан болып есептелмейсің. Жаңағыдай оңбаған болса оңбаған екен, жақсы адам болса жақсы адам екенін айтуың керексің. Сол сияқты бір пәленшемен сауда жасайын деп едім, алдында сендер жасастыңдар ғой. Қалай өзі сенуге бола ма, өтірігі жоқ па деген сияқты мәселелер сұрап жатса. Осыған ұқсас жерлерде адамның сыртынан айтуға болады дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның мінезіне қатысты хадистер әлі де көп. Енді біз оны қалған келесі сабақта жалғастырамыз. Енді бір 3 па 4 па тақырып қалды. Құдай қалса сонымен кітабымызды аяқталады. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Сұрақ бар ма?